Мейірімді жандар мүмкіндігі шектеулі балаларға жаңа жылдық сыйлықтар тарту етіп, керемет көңіл-күй сыйлады. Ертегі кейіпкерлері балалардың үйлеріне келіп, тәтті қораптарды табыстады. Осындай сыйлық облыстағы 179 балаға тарту етілді. Толығырақ алдағы сюжетте. Мұзафар Әлімбаев атындағы мектептің еріктілері театр студиясының әртістерімен ерекше балалардың үйлерін аралады. Мүмкіндігі шектеулі балақайларға тәтті сый табыстап, әсем ән мен өлең оқыған оқушыларға алғыс хат берді. Здравствуйте. Аружан, поздравляю тебя с Новым годом, с наступающим. Спасибо. Вот дедушка Марат мне вот такой передал подарочек. Это такой красивый. И смотри, вот такую большую грамоту именную для Сармантаева Аружан, что ты самая лучшая девочка на свете. Спасибо, очень приятно. Ага. Желаем тебе здоровья, счастья. Чтобы папа и мама всегда были с тобой рядом, любили тебя, чтобы у тебя было много друзей. И самое главное, это здоровье. Спасибо. Балалардың ата-аналары осындай керемет досын сыйға алғыстарын білдірді. Очень благодарны. Өте қуаныштымын, алғыс айтамын. Міне елімізге, блогерлерге, кәсіпкерлерге рахмет айтамын. Бәріне денсаулық, кішкентай балаларымыз ауырмасын. Дарство, тем, кто занимается этим. В первую очередь радость, что нас как бы не забывают. Бізді ұмытпай осылай құрмет көрсетіп келгендеріңізге көп рахмет. Ақшақарды бұрыннан білеміз, осындай сый бірінші жыл жасалып тұрған жоқ. Өте қуаныштымыз. Не познакомились, что дружим. Поздравляю всех. Барлықтарыңызды жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, бақыт тілеймін. Ғажайыпқа сеніңіздер. Балет, ветер, чудеса. Осылайша Павлодар мен Ақсу қалаларынан 179 бала аталмыш сыйлыққа ие болды. Жобаның мақсаты мүмкіндігі шектеулі балаларға көңіл бөліп, жаңа жылдық мереке сыйлау. Самал Қалиқызы, Артур Поляков, Аман Байымбет, Ертіс Ақпарат.